Құрметті оқытушылар, сіздердің назарларыңызға академик Евней Арыстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетіндегі қашықтықтан білім беру технологияларын қолдану бойынша ақпарат ұсынылады. Веб-конференцияларды пайдалану үшін Zoom қосымшасын ресми сайтынан жүктеу қажет. Zoom қосымшасын орнатқаннан кейін веб-конференцияға кіру үшін конференцияға кіру батырмасын басу қажет. Содан кейін оқытушыңыздан алған логин мен құпия сөзді енгізу керек. Қашықтықтан білім беру порталына кіру үшін жеке логин және құпия сөзбен idl.ksu.kz порталына кіру қажет. Қажет болған жағдайда логин мен құпия сөзді алу немесе құпия сөзді ұмыттыңыз сілтемесі бойынша алуға болады. idl.ksu.kz порталында білім алушылар үшін мынадай сілтемелер қолжетімді. Оқу әдістемелік материалдар, оқытушы мен сабақ, форум, хабарландырулар, хабар алмасу, файл менеджері және тағы да басқалар. Үлгерімнің ағымдық бақылауын алу үшін оқытушының әр пән бойынша жасалған тапсырмаларын орындау қажет. Ағымдағы бақылау нәтижелерін бағалау үшін оқытушы қашықтан білім беру порталының файл менеджері модулі арқылы білім алушыларды жіберген файлдарын тексеріп, оқытушының жеке кабинетінде баға қою қажет. Пәндер бойынша білім алушыларға арналған негізгі сабақтар форум форматында өтеді. Оқытушылар бекітілген кестеге сәйкес барлық сабақтарға қатысып, форум тақырыбын құруы қажет. Оқытушылар форум тақырыбын қосқаннан кейін білім алушылар қойылған талқылау тақырыбы бойынша өз сұрақтарын немесе жауаптарын қалдыра алады. Форум мәтіндік ақпаратты, суреттерді, тіпті YouTube-тен алынған бейнелерді қамтуы мүмкін. Қажеттілігіне қарай форумдағы хабар алмасу және файл менеджеріндегі білім алушылардың сұрақтарына жауап беруге болады. Порталда қосымша сілтемелер бар. Хабарландырулар гиперсілтемесі факультет, кафедра үйлестірушісінен, тьютордан, бағдарлама әкімшісінен келіп түскен барлық белсенді хабарландыруларды көрсетеді. Оқытушымен сабақ форум гиперсілтемесі ұсынылған тақырып бойынша студент пен оқытушы арасында сұрақ-жауап режимінде қарым-қатынас жасауға мүмкіндік береді. Хабар алмасу гиперсілтемесі студенттің, оқытушының және әкімшінің электрондық пошта режимінде хат алысуын білдіреді. Кез келген уақытта кеңес алу үшін әкімшіге хабарласуға болады.